Саған берейін деп жатырмын. Кеттік енді осы. София, Watch жүр. it. А, қуаныштысың ба? Сүйе сүйе кеттік. Бол, София. Так, мынау БМВ-мыз керемет, өзім айдайтын болдым. Комментария көбісі маған БМВ-ны өзің айда, Геленвагенді Софияға бер, аны мынау әйеліне бер деп жатыр. Сондықтан қазір барамыз да, Симоннан барамыз да, Софияға Геленваген деп беретін боламыз, достар. Так что смело лайктарыңызды басып және комментарийға жазыңыздар. Так, достар, біздер енді қазір Симонға қарай зытатын боламыз енді. Блин, дала не андай ыстық, төбесін ашып тастайықшы құрсын. Күн дала бар ғой. Сондықтан төбесін ашып алып жүреміз. Так, в общем, біздер Симонға барамыз қазір. Алдыңғы осы кешегі видеоға смело лайктарыңызды басып, комментарияны пытырлатып және де мені трендке шығарғандарына рахмет, роднойлар. Осында сөйтіп тастайық, трендке шығарып тастайық, трендтен қалмайық, ағайын. Так что бүкіліміз лайктарымызды аямай басып, комментарияға жазып, ұнады ма, ұнамады ма, боқтайсыңдар ма, маған мейлі, комментарий толтырып тастарыңдаршы. 700-800 комментарий мен үшін өте керемет, достар. Так, енді біздерде қазір ана жақта Симонға барып, Софияға Геленвагенді әперетін боламыз енді. София өте керемет қуанышты шығар. Айтпақшы, үй аламыз, үй аламыз ба деп отырмық қой енді София екеуміз. Келесі бөлімде үй алатын шығармыз. Так что смело лайктарыңызды басыңыздар. В общем, біздерде так Симонға былай қарай өтіп кетеміз. Блин. Адамдар көп мына жақта, ё-моё. А, достар, мен шатысып кеттім, шатысып кеттім. Так. Симонның гаражы мына жақтарда болу керек, шамасы бар ғой. Блин, мен шатысып отырмын конкретно. Ұмытып қала беремін, Симонның гаражы бар ғой. Общем, былай қарай, оңға қарай бұрып кетейік енді қазір. Бәлей, София, ренжімеш, ё-моё. В общем, о, так, мына жақтан шамалы обгон жасап кетейік. Так, енді шамалы, шамалы тоқтаймыз, тоқтаймыз. О, мінекей, Симонның да гаражына келіп жеттік. Енді гаражына барып, біздер машинамызды алып кетейік енді Софияға. Геленваген. Так, София Геленвагенға. О, мен мына жақта Симон айтқан гаражының қасына қойып кетемін. Так, София, саған енді келік правам бар сенің, білемін. Так, о, вообще керемет қой мына Геленваген. Софияға жарасады мына гелик. Давай, София, отыр. София уже Геленвагенде отырып алды. Мен мына машинаны бүйтіп секіріп мініп кете саламыз. Так, София үйге дейін, үйді біледі София енді. Так, соғып кетпей, Софияның артынан еретін боламыз қазір, мынаны жауып алайын. Так, кеттік онда, София. Бас. В общем, София алдымда кетіп бара жатыр. Енді бір нормально айдаймын дейді ғой, көрейік. Жаман айдайтын сияқты ғой, анау менен гөрі жаман айдайтын сияқты ғой, ё. Ну ладно, енді артынан аңдимыз енді, артынан әш, ей, ей, абайлаңдарсай. Кетіп бара жатыр, қып-қызыл болып кетіп бара жатыр, достар, конкретно бар ғой. Софияға базар жоқ, әңгіме жоқ, машина Геленваген алғанда қуанышты. Так, мына жақта не істеп жатыр? В общем, мынау менің БХ-м да керемет болып тұр да, достар. Так, не істеп тұр мынау София? А, бәсе. Ё-моё, BMW және де Мерс дейсің ғой. Ана соғып кетпеші өзі, обгон жасаймын деп. Айбай. Е, ё-моё, анау мені жаман айдайды ғой. Мә. Дым болған жоқ. Е, ну София, е, е, мә, София кел. Ё-моё, не істеді мынау? Не істеп жүр мынау? Базар жоқ асып. Ей. Айбай, София, блин, боевик деймін, ё. Базар жоқ. Блин, қазір үйге барған қал жағдайын сұрау керек қой мынау. Қалай қалай айдап бара жатыр мынау көлікті. Блин, үйрету керек сияқты мына көлік айдау білемін, праваны қалай алған, ұмытып қалған сияқты ғой сірәс. Ойбай, ё-моё, мынау жам. Мә, өзіме тартқан ғой, мен де соға беретінмін кезінде көлікті. Қазір нормально айдайтын болып біз қазір. Е, үйренеді өйстіп, өйстіп, енді бізді талай қыз ғой еще, тем более қыз. Так, надо. Чего? Надо тормоз андай асықпай бұрылу деген жоқ екен, базар жоқ. Мә, анау тапить етіп бара жатыр. Ё-моё, тапить етті ғой мынау. Базар. Машинаны бүкіл қиратып жүр ғой мынау София, ё-моё. Ана итеріп, мәні геликті жөндету керек қой конкретно. А, артынан соқты. Блин, көлік бүкіл сын... Ема. Достар, комментарий жазыңдаршы, осыдан София көлік айдатайын ба, айдатпайын ба? Барсаңдаршы, геликтің бүкіл сындырып бітті ғой. Ну, базар же бронированный гелик па, әрбір өлі ғой мынау. Қазір. Мә, ну басты дейме, София. Базар, базар. Ой, мынау дрифтпен кіремін дейді ғой, өлә. Е-мое, менің есік. Қалай парковать етеді екен? Все, құрсын осылай қоя салайық енді, ана жақта орын жоқ сияқты ғой. Ойбай. Ема, София дым болған жоқ па? Ё-моё. Болды, кеттік құрсын үйге. Ертең құрсын өзім машинаны айдатып үйретпесем болмайды, чё-то мынау болмайды ғой конкретно, София, ё-моё. Не істеп кеттің? А, ертең жаңа үйге көшеміз, София дайындалып отыр. Ё-моё. Дайын отырсам болды ғой, София. Киімдерін жинап дайындала бер үйге барып. Е, Дану. София, мен дым білмеймін, сенімен жүрдім, сен менімен жүрдің. Мына кімдер екенін білмеймін. София, делай красиво. Қуып шықшы мыналарды, София. Someone's on the rag. Давай, София. Да, анау қиратып кетіп бара жатыр ғой мынау, София. Не қарап тұрсың? Давай. Oh, you are truly Қаш. tripping. Sack of shit. Анау, үп.